Оңтүстік Қазақстан облысының Түркістан қаласында миллиондаған қаржыны қолды еткен қарақшылық топ ұсталды. Отағасының тойға кеткенін алдын ала білген топ беттеріне бетперде киіп, үйге баса көктеп кірген. Қолдарына пышақ, тапанша және шолақ мылтық ұстаған олар әйел мен оның екі бойжеткен қызын және тағы бір жасөспірімді әбден қорқытқан. Сөйтіп үйді тінтіп, алтын бұйымдармен 12,5 миллион теңгені қолды етіпті. Көп ұзамай полицейлер жет адамнан тұратын қылмыстық топты қолға түсірді. Олардың екеуі кәмелет жасқа толмаған жасөспірім екен. Барып қайтамыз деп, сол мен келістім өзім. Қаққа барамыз? Разбой бар. Кім үйіне? Ол несін айтқан жоқ маған. Немен барамыз? Сол мен машинамен. Менікі өз келісімде. Күдіктілерден айғақты зат ретінде өздері мінген Toyota Camry автокөлігімен ұрланған алтын бұйымдардың тең жартысы және 2 миллион теңге тәркіленіпті. Қазір қарақшылардың үстінен қылмыстық іс қозғалып, тергеу амалдары жүргізілуде. Олардың барлығы қамауға алынған, жергілікті тұрғындар, әртүрлі жастағы және де осы топты ұйымдастырған 61-ші жылғы азамат Қызылорда облысының тұрғыны, бұрын өзі сотты болған. Ал Шымкентте жалған ақша жасаумен айналысқан жігіт қолға түсті. Күдіктіден 500 теңгелік 17 дана банкнот тәркіленді. Ал үйін тінту барысында компьютер, түрлі қалыңдықтағы қағаздар және түрлі түсті принтер табылған. Күдікті өзі шығарған ақшаларға дүкендерден алкогольді ішімдік пен азық-түлік сатып алып жүрген. Бұған дейін сотты болған 18 жастағы жігіттің үстінен жалған ақша, бағалы қағазды жасау немесе сату дерегі бойынша қылмыстық іс қозғалды.